Балаларымызды мектепке жіберуге қорқамыз. Түркістан облысындағы Қостөбе ауылының тұрғындары осылай дейді. Себебі білім ұясының бір бөлігінің іргесі сөгіліп құлаудың азақ алдында тұр. Шағымданушылар жергілікті биліктен күрделі жөндеу жасауды талап еткенімен мәселе шешілер емес. Бұл мектептің іргетасы 10 жыл бұрын қаланғанымен жағдай апатты. Тұрғындардың пайымдауынша білім ошағы кез келген мезетте опырылып түсуі мүмкін. Сол себепті қауіпсіздік ережесін пысқырмайтындардың кесірінен ата-аналар 1 қыркүйекте балаларын мектепке жіберуге қауіптенеді. Немере балашағалар жіберуге қорқамыз. Тәже оқытуға қорқып қайта-қайта келіп, қандай болып жатыр, не болып жатыр деп қарап тұрамыз. Ояққа жібермеңдер балдарды, есікті құлттап қойыңдар, қарайлаңдар деп жаңа мұғалімдеріне, директорларына келіп ескертіп кетеміз. Тұрғындардың талабы бір, шұғыл күрделі жөндеу жасалса дейді. Ғимараттың қабырғалары әбден жарылып біткен, сылақ жұмыстарының қашан басталатыны белгісіз, одан қалды едендері сынып, кафелі түсіп жатыр. Бір жылға жетпей, алты айда бітіріп берді мектеп, алты айда. Үш этажды мектеп, бәрін общий неден, сөйтті де мынаның ішін топырағын бәрін салып, основаниясын бәрін егіп, бұл плита болмай, одан кейін астына ішін топырақ болған екен, бұған су кетті де неден, канализациялардан. Сөйтті де мына отырып, общий дуалдың бәрі айырылып, құлап жатыр мектеп. Адами әлеуметті дамыту бөліміндегілер мектепті қалпына келтіруге қарсы емес, бірақ қаржы қолбайлау болып тұр. Демек балаларға жаңа оқу жылын осы ғимаратта қарсы алудан басқа амал жоқ. Мектептің Б корпусындағы апатты жағдай орын алып отыр. Енді нақтылап айтатын болсақ, асханасының едендері 25 сантиметрге дейін шөккен. Сонымен қатар қабырғаларында 10 сантиметрге дейінгі жуық қабырғаның жарылуы байқалады. Сонымен қатар бірінші қабатындағы еденнің топырағы отырып, оның салдарынан кафель плиткалары қазір жарылып, жарамсыз күйге түсуде. Мамандардың айтуынша, жобалық сметалық құжаттарды дайындаудың өзіне 7 миллион теңге қажет екен. Ал жөндеу жұмыстарына қанша қаражат керектігі беймәлім. Данияр Султанұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Түркістан облысы, Хабар 24.